Попугайдың дауысы ма? Кіруі мүмкін, иә? Қара, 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 қара. Карим and Айнам Family. Сәлем, достар! Бүгін біз қайда келдік, балалар? Бақша. Бақшаға келдік. Қазір Су қосамыз. Шие тереміз, иә? Шие тереміз, бақшаны суаратын боламыз. Біздің бірге жүріңіздер, қызықты видео күтеміз. Достар, да, қарады, құстардың дауыстары. Вау, мына қараңдар, атада қандай жеміс жидектер бар екен. Мына алма ағашы ма? Әдемі, Қарай. әдемі тас. Міне, алма. Әдемі тас. Пияз қараңдар, балалар. Мына. Біз үйде пияз жейміз ғой, самсаға қосамыз, тамаққа қосамыз. Мына қараңдар, ата, пияздар бар екен. Сосын мына қараңдар. Иә. Мынау не? Печенька. Шие де. Шие. Шие орысша вишня, иә? Қазір мынандай су құйғыш бар екен. Кел, Әбдікәрім, қазір мен саған мотормен су құйып беремін, насоспен, иә? Иә. Су құямыз, сосын гүлдерді, талдарды суарамыз, иә? Кеттік пе? Кеттік. Кеттік онда енді. Сал, сал, ішіне сал. Ұстап тұр. Ұстап тұр. Әбдікәрім, дайынсың ба? Иә. Мен қазір насос ұстап қойсам, сен су ағады. Давай, бір, екі, үш. Қазір қара. Шықты. Ағып жатыр ма су? Иә. Қане, кеттік, көрейік бірге. Бірге көрейік, су ағып жатыр. Қанекей, қанекей, қанекей. Қане, қане, басын көтер, қане. Қанекей, мен ұстап тұрайын. Мына қараңыздар, достар. Керемет су. Ұстап көрші, Айна, мұздай ма, жылы? Айна, ұстап көрші. Қандай су? Ыстық па, мұздай ма? Жылы. Жылы су екен, ә? Иә. Күн ыстықта жылы су екен. Ке, толтырайық, толтырайық. Қане, саған қатты ауыр болмасын. Мә, саған, қараңдар. Мә, мына қара, напорды қараңыздар. Қар күшті екен. Су, мә, саған, мына қара. Талдаған төбеге де ағатын 2-3 метр. Рази. Пожарный боламыз. Ой, күшті. Қазір мен шланганы өшірейін енді, иә? Иә. Достар, көрдіңіздер ма, ана виноград өсіп жатыр. Жүзімді қараңыздар. Әбдікәрім біздің жүзімге су құйып жатыр, иә? Ертең су көп құямыз, мына жерде виноград өседі, жүзім. Иә. Күшті қылды, иә? Иә. Сосын жейміз. Виноградты көрдіңіздер ма? Иә. А, әдемі екен. Ертең өседі, иә? Иә. Енді Әбдікәрім су. Мәссаған, біздің балдар суарып жатыр, иә? Еңбекқор өздері. Молодец. Қазір біз балалармен вишня, шиенің барлығын теріп, варенье жасаймыз, иә? Жасаймыз, иә, балалар? Айнакөз, сен шие Астанаға да алып кетеміз, иә? Айнакөз, сен шие теріп жатсың ба? Дәмді, Бәрін иә? кім жасап қойды? Кім өсірді мынаның бәрін? Ата. Атасы Ата, өсірді. Осыдан Бізге рұқсат берді, иә, осының бәрін алуға, иә? дәмді Мәссаған. компот, варенье жасаймыз. Қараңдар. Әбдікәрім, күшті ма бақшада? Иә. Көкөністер өседі, сосын жемістер өседі екен, иә? Иә. Сен виноград көрдің ба, жүзім? Иә. Түсі қандай екен? Жасыл. Әзірше жасыл, иә? Иә. Кейін Айнамкөз, сен, қане, көрсетші. Шиеңді көрсет. Мәссаған, Айнамкөз сияқты қып қызыл екен өзі, иә? Пісіп тұр екен. А, біздің мамамыз теріп жатыр. Мынау біздің қарындасымыз Арайлым. Сәлем де. Сәлем, достар, десе. Бұл мен, Аяйка де. Достар, қараңыздар. Шиені алдық, қазір жуамыз. Қазір бір бақшада же дәмін көрейік қазір. Ал, қараңыздар. Қышқыл екен, дәмді. Шие негізі қышқыл болу керек қой, мынау. Сүйегін қараңыздар, міне. Әбдікәрім шиелерді жуам дейді тағы, кел, жуыңдар. Мына қараңдар. Қазір шие жейміз, ә? Мә, болды су, молодец. Еңбекқор өздері, ә? Атасының көмекшілері екен, ә, біздің балалар. Мына қараңыздар. Мә, құстардың дауысы күшті шығады екен, иә? Иә, достар, бұнда бақшада көп торғай құстарлардың дауыстары бар екен. Әбдікәрім, торғай қайда, торғай? Тоғай. Әне, торғайлар бар екен. Иә, анан қараңдар, достар. Ана жерде попугай ма, бірдеңе ұқсайды екен. Әне. Достар, естідіңіздер ма? Қане, достар, бірге бірге көрейікші келіп. Ана жерде. А, жоқ, на, Динара, анан қара. Мына жерде попугай ма, біреу тұр ана жерде. Әне, екеуі тұр, қара. Қараңыздар, достар, ана жерде біреуі көк, біреуі жасыл түсті. Балалар, попугай көрдіңдер ма? Иә. Мен кім жоқ. Әне, төбеде попугай кім көрді? Айнагөз попугай көрді ма төбеде? Әне, қара. Кімнің дауысы? Попугай. Попугай. Айнаш, естіші былай. Құлағым естіші, қане, Айнакөз, қане? Әне, әне. Попугайдың дауысы ма? Попугай ұсталады, мен ұстап көрмедім попугай. Ұстай, ұстап көреміз. Біреу, біреу. Ей, жұлма. Достар, біз ана жерде құстардың дауысын естісек, попугай тұрған сияқты. Соны қазір біз попугайды не істейміз? Астан. Попугайды ұстап көреміз. Білмеймін, бірақ ұстай аламыз ба? Қазір біз Әбдікәрім попугайды салатын бір ұяшық, ұя тауып алайық, иә, решетка, иә ма? Иә. Кеттік, бірге таңдаймыз, жүр. Ана жерде атаның сарайына барайық, жүр. Попугай ұстауға ұя іздеп бара жатырмыз. Әбдікәрім, сен тауып алдың ба? Попугай салатын, кеттік, жүр. Алып келейік, иә? Сосын білмеймін, қорқамын мен попугайдан. Сен қорқасың ба? Жоқ. Қорықпайсың ба? Ұстап көрейік, иә? Ох ты, достар, мына қараңыздар. Бір құстардың ұясы бар екен. Осыған саламыз ба? Мынаның есігі бар ма екен, көрейік, аша алатын. Мәссаған, осыған саламыз, қамақ қоямыз, мынаның ішінде отырады, иә? Кеттік па? Жүр онда, алып жүр, Әбдікәрім, кеттік. Попугай ұстаймыз. Попугай. Иә, Әбдікәрім попугай ұстауға шықты. Кеттік, жүріңіздер, достар. Талдың және ана талдың үстінде попугайдың дауысы шығып тұр. Әбдікәрім екеуміз ұстаймыз. Сен көрдің ба, Айнам көз? Қазір ұстап көрейік. Жаңа біздің ұямыз қайда? Ұямызды алып берші, мамасы. Және біздің ұямызды алып бер. Попугайды ұстап көрейік. Білмеймін, мен қорқамын попугайдан. Әбдікәрім, сен қорықпайсың ба? Иә. Так, Мен де қорықпаймын. іліп қоямыз. Қараңыздар, мына ағашқа былай іліп қойдық. Мынаға есігін ашып қоямыз. Ішіне дәмді заттар салып қоямыз. Может, попугайдың өзі келетін шығар. Білмеймін, қолмен ұстай алмай жатыр, ол ұшып кетіп жатыр. Осы есікті ашып қояйық. Міне, өздері кіруі мүмкін, иә, Әбдікәрім? Иә. Достар, мынаны қараңдар, попугайлар ұясына кіріп кетіпті. Қане, қане, попугай келді ма? Келіңдер, балалар, қараңдар, қараңдар. Мә, Екеуі ана еще. қара. Айттым ғой, ана екі попугай жүр. Достар, көрдіңіздер ма? Бағана біз мына жаққа салып, ішіне шие салып, жауып қойғанбыз. Попугайды түсіріп, оларға тамақ беріп, жаңа бір ұяға салайық, иә? Кеттік, бірге саламыз. Айнам көз попугай ұстап алды. Достар, мынаны ұясын алып, жаңа бір ұя жасайық, бұған айна салайық, иә? Ұйықтайтын бөлме, су, тамақ берейік, иә? Иә? Шие берейік. Көрдіңіздер ма, достар? Бағана біз попугайды ашып қойғанбыз, өздері кіріп кетті ішіне. Жоқ, ұшып кетпейсің. А? Тұра, айна көзде екі шие бар. Екі попугайға бересің ба? Давай, давай, сал. Ұшып кетпесін, сал, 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 астына сал. Лақтыр жібер. Көрейік, попугайлар шие жей ма екен. Аңғар, о, аңғар, аңғар, ұшып жатыр. Қанаттарын көрдіңдер ма? Аңғар, аңғар. Ұл ма, қыз ба екен попугай? О, қыз. Ұл мен қыз ба? А, аттарын кім деп қояйық? Алихан, сосын Ерали. Алихан, сосын Ерали деп қоямыз, да? Иә. Е, адамның атын қоймай қояйық попугайларға. Достар, көрдіңіздер, попугай бір бірімен сөйлесіп жатыр. Аңғара, Әбдікәрім, Айнамкөз, аңғара. Бір бірін тістеп жатыр, аңғара. Біз кіріп кеттік деп жатыр, аңғара, ұрып жатыр бір бірін. Аңғара, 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 аңғара. Су берейік дейік, су бер. Қазір мен су алып келейін, иә? Новый ұя әкеліп беремін қазір. Мынау. Иә. Ұстады. Достар, қараңыздар, Әбдікәрім попугайға ұя жасап жатыр, иә? Бұл ойнайтын жасап жатыр ғой, молодец. Сол жерге келесің ба? Попугайлар қалай ойнайды онымен? А, сол есігін ашып жауып қоямыз. Ал енді, достар, бізге мына попугайларды, білмеймін. Мен ұстай алмаймын, мына тырнақтарын көрдіңіздер ма? Осыны алып, мына жаққа салу керек. Әбдікәрім, сен өзің сала аласың ба ана жаққа? Сала алмайсың ба, не? Үйге келдік. Қазір мына тордан, мына торға ұяшыққа ауыстырайын деп жатырмыз попугайларды. Әбдікәрім күшті қылып әсемдеп беріпті, иә, атасы екеуі, иә? Айнасы бар, суы бар, үйі бар екен. Ойыншық салып берді ана жерде, иә? Жемі бар екен. Енді мен қазір қорқып тұрмын. Мынаны ашып, су, мына менен надо, мынаның ішіне су, су ағады ғой, мына осында су бар. Перчаткамен салып, попугайды ұстайтын боламыз. Қараңдар, айна көз қара. Ал, бисмилля дейміз. А, браво! Е, жер вентилятор болып жатыр. Ана, достар, қараңыздар, попугайлар вентилятор істейді екен, қараңдар. А, ұста, айна көз, ұста, көмектес, айна көз. Бізге жел. А, жел, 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 жел. Қорқамын мен, қорқамын, қорқамын. Қолым тістеп жатыр, тістеп жатыр, ай, тістеп жатыр, айна көз, айна көз, помоги, помоги, помоги. А, қазір ұстайтын боламыз. Мен оған су беремін. А, су беріп жатсың, мына қараңдар, қолым Қыз. қатты ұстайын ба? Иә. Шығып кетті қолымнан. Ай, мына қараңдар, шығамын, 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 шығамын дейді, мына қараңдар. Қатты қатты. Мына қараңдар. Қатты. Аяғым ұстап қалды, мына қара. А, мына қара, достар, ұстадым мына попугайды. А! Тістейді екен. Шошып кеттім. А, тістеп алды мына жерін, ана қан, қан болып тұр, мына қараңдар. Қатты тістейді екен, мына қараңдар. А, жаман тістейді екен, иә? Абайлау керек екен. А, тоңып жатыр мен. Тоңып жатыр, вертолет екен алар. Вертолет сияқты тістейді екен. Кел, сен досыңа жіберейін. Сен досыңа жіберейін. Кел, попугай, келе ғой, келе ғой, келе ғой. Тай, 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 тай. Ай, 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 ұстамай жатыр, мына қара. Хоп. Мына, достар, ұстадым, мына қараңыздар. Мына қара, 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 қара. Достар, көрдіңіздер ма? Попугай ұстадым мен. Айна көзінен қара. Попугай. А! Неге мынау жемеді? Шиені жемеді ма сенің? Е, достар, біз попугайды ауыстырдық. Попугайға новый ұя жасап бердік. Yes, мынаны қараңдар. Біреуінің түсі қандай екен? Көк, ақ, біреуінің түсі сары, ақ, көк екен. Аттарын кім деп қоямыз? Сосын Қара қара. түс бар екен. Біреуін адам қоятын қояйық, біреуін қызды Агата деп қояйық, а ұлды Армаша деп қояйық, иә? Амашы ол қазақша. Иә, Армаша деген қазақша, Агата деген орысша болады, иә? Иә. Агата деген қыз, Армаша деген ұл. Енді біз мынаны жауып қояйық, Әбдікәрім. Иә. Құстар өздері мұрнымен, жаңағы тұмсығымен ашып ұшып кетуі мүмкін. Жауып қояйық біз, иә? Мына әдемі сыммен жауып қояйық. Анаш, қазір енді біз анашымға айтайық, иә? Біз попугайды ұясына ұстап алдық деп айтамыз, иә? Мынаны өздерің ашпаңдар, иә? Иә. А, мынаны қараңдар, достар. Күшті екен. Ұйықтасын, иә. Түнде ұйықтасын. Енді біз қазір жауып қояйық. Достар. Достар, көрдіңіздер ме, біз попугайды өзінің жаңа ұясына жасадық, иә? Әбдікәрім мен атасы жасады, иә? Ішінде күшті қылып, қыздың атын кім деп қойдық? Агата деп қойдық. Ұлдың атын кім деп қойдық? Армаша деп қойдық, иә? Достар, егер де біздің осы попугай ұстаған видеомыз сізге ұнаса, астына фк етіп, лайк пен комментарийді аямаңыздар. Келесі тағы қандай видео түсірейік, соны бізге пікірдің астына жазып кетіңіздер. Сау болыңдар! I love you! I love you. I love you. Пока! Пока. Жақсы, достар. Келесі кездескенше. Мә, Айнагүл жүрек істейді екен. Пока, сау бол. Пока.